Менің балам екеніне 100% сенімдімін. Бельгиялық азаматтың анасы табылды ма? Болжамдана, бельгиялық азаматтың өз баласы екеніне 100% сенімді деп хабарлайды бүгін кезет порталы. Бельгиялық азамат анасын іздеп Қазақстанға келген болатын. Жұмағұлов Жәнібек 2002 жылы 17 қаңтарда Арқалықтағы перзентханада дүниеге келген. Көреміз тіршілері Жәнібек пен Арқалыққа барып, 21 жастағы жігіттің анасын іздестірді. Іздеу нәтижесінде Арқалық перзентханасында Жәнібек дүниеге келген күні Әсел Қарбос қызы деген әйел босанғанын білген. Бұл 21 жастағы әйелдің 3-ші жүктілігі. Бала 2,900 грамм, бойы 53 сантиметр болып туылған. Сонымен қатар, баланың әкесі Жұмағұлов К деген ақпарат берілген. Бір өкініштісі, жаңа туған сәбидің қыз не ұлы екені жазылмаған. Перзентхана архивінен босанған әйелдің қолхаты табылды. Отбасылық жағдайға байланысты кетуім керек. Кешке сағат 22:00-ге дейін баламды алып кетемін деп жазып кеткен Әсел Қарбос қызы. Бірақ қайта оралмаған. Перзентханадағы тастанды бала анасы келмеген соң Арқалық қалалар бөбектер үйіне тапсырылған. Ол жердегі тәрбиешілер Жәнбекті таныды. Өзі момын бала болды. Ешкімге тиісіп, бұзықтық жасамайтын. Тәртіпті болды. Арманшыл еді дейді Жәнбектің тәрбиешісі Нұрсәуле Жағыпбарова. Көреміз бағдарламасына Өзбекстан Республикасы Нүкіс қаласынан бір әйел хабарласқан. Ол менің балам сияқты. 2002 жылы менің басымнан қиын жағдай өтті. Баламды тастауға тура келді. Жүріп жүрген жігітім үйленуге дайын емес еді. Мен ата-анам айта алмадым. Ішімді байлап жүрдім. 9 айында Арқалыққа бардым. Сол жерде босанып, кейін баланы тастап кеттім. Бұл менің балам. 100% сенімдімін. Егер менің балам болса, мен бұл балаға қарасам дейді нүкістік келіншек. Алайда, ДНК нәтижесі бойынша Камиля есімді өзбекстандық әйел Жәнібектің биологиялық анасы болмай шықты.